Атыраулық 8 жастағы Дінмұхамед Жаңбырбайдың ерлігі елді сүйсінтті. Ол жайық өзеніне батып бара жатқан екі досын құтқарып қалған. Ойын баласы аңдамай жұқа мұз үстіне ойнауға шығып отбасы жаздаған балалар дін аман. Бүгін облыстық полиция департаменті Дінмұхамедке алғыс хат табыстады. Оқиға 3-ші желтоқсан күні жұмыскер ықшам ауданында болған. 8 жастағы Дінмұхамед достарымен ойнап мұз үстіне шыққан. Кенет жұқамыз жарылып, 2008 және 2013 жылы туған екі бала суға құлап кетеді. Достарын құтқаруға асыққан жас батыр оларды шығарып алған. Дінмұхамедтің ерлігі көпті таң қалдырды. Оның ендігі арманы құтқарушы болу. Аяқ астынан ойылып кетіп, екеулері аяқ астынан суға батып кете жаздаған кезде мен оны көріп, өзімнің өмірімді қатерге тігу үшін оларды бар ойым миымда тек құтқару ғана болды, сондықтан мен құтқаруға тырыстым. Бүгін облыстық полиция департаментінің мамандары Дінмұхамедтің мектебіне арнайы барып, алғыс хат табыстады. Осындай батыр ұл тәрбиелеген анасына да рахмет айтты. Дінмұхамед үйдің ортаншы баласы. Жалпы Дінмұхамед қасындағы достарына, айналадағы адамдарына көмектескенін жақсы көреді. Балам өмірін құтқарып тұр. Алла бір күш-қуат берген балама. Өзі кішкентай бала екенін көріп тұрсыздар. Жайық өзеніндегі мұз әлі қата қойған жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тұрғындардан сақтық шараларын сақтауды сұрайды. Балаларды қараусыз қалдырмау керек екенін айтады. Асланбек Шығараман, Таймет Әрім, Жандос Рахметуллин, хабар, Атырау.